Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бізде жаңа жылға дайындық болып жатыр. Ар жақта ұлым елканы құрастырып жатыр. Бірақ та әлі ойыншықтары түгел емес. Енді сатып алу керек. Алдында мен Қытайдан заказ бергем, қазір көрсетемін. Осы 3 метр, общий 6 метр заказ бердім. Маған 3,5 мың теңгеге шықты. Енді қазір бірге ілеміз. Мен көмектесемін. Иә, қазір Анель өзі іліп шығады. Терезені алды, осылай мінеміз. Мать, елканы дайындап жатыр. Ойыншықтарымыз вообще сынып қапты барлығы. Жоқ. Мынау ойыншықтар алып қою, алу керек. Дүйсенбі күні алла жазса алып, сосын полный уже Новый годқа дайын болады, жаңа жылға. Достар, та-дам! Осылай болды. Мына жерге жетпей қалды ортасына. Біздікі мына жері 7,5, 7,40 метр болады. Мынау менде гирлянды 6 метр. Осыншама жетпей қалды. Елкамыз да жанып сөніп тұр. Жылтырлап отырамыз енді Новый годта осылай. Осылай. Ой, қандай күшті. Екіншісі. Жақсы. Ну, ой, аша ғой, жарайды. Или екеуі осылай. Метр санап отыр ғой. Фото. Осылай жағу керек қой. Бара, бара, бара. Қандай күшті. Әдемі екен да? Ысып кеткен ба? Жоқ.